Баршаңызға сәлем, баршаңызға қайырлы күн. Біз бүгін паркке келдік, жаңадан ашылған парк, Первого президента деген Алматыдағы жаңадан ашылған парк. Лайк басып, қолдау білдіріп отырыңыздар YouTube каналыма. Бізден влог күтіңіздер. Ауа райы жылы, тамаша болып тұр бүгін. Бар екен, күшті YouTube-қа саламыз. Фонтаны бар екен. Красота. Ішінде жүрміз осылай. Ой, шыңғырма. Күшті мына жер таза екен. Бақнұр, қойсай. Штативті алып шыққанбыз үйден. Сонымен күшті түсіп жатырмыз. Мынандай парк күшті. Жасыл ағаштар. Парктың ішінде качала ойнап жатыр. Мынандай ойнайтын жерлері бар екен. Адамдар жүр демалып. Күшті. Таза ауа парк. Абайла, мықтылап ұстап отыр. Мынау мына жағы. Осылай күшті, красота. Қыздар, YouTube-қа саламын, қолдау білдіріп, лайк басып, каналыма тіркеліп отырыңыздар, каналымның дамытуына атсалысып отырыңыздар. Мына жақта күшті мынандай фонтандар атқылап жатыр, мыналардың құдай беріп, үстілерінің бәрі су болды, почти. Мадина, бер тұр. Ей! Шомылып, Мадина, бері кел. Жүріңдер, болды, қайтамыз. Су. Жақта мынандай кенгуру бар екен. Үстілері су мына биасты. Жүріңдер, болды. Мен фонтанның бәрі мен кеттім. Жүр, кеттік, болды. Ота, су мына үстінің бәрі. Мынаны қара, мынаны, пиясты. Бассейнге түскендей жүр. Жүр, болды. До конца маршрута 50 метров. Ана қабақ қатты қой сіз өтіп кеткен кезде. Жаңа үлкен бір несі бар, бар жер бар еді ғой, су бар. Ана жақтарда, осы шет жақтарда. Таппадық қой. Біз бағана бармадыңыз ба? Жүр. Жаурадым дейсің да. Мынаның арғы беті негізі міне мынау көрініп тұр. Или бер жағы ма? Жүрміз біз главный парктың. Маршрут Главный несін таппай перестроен. жатырмыз, білмеймін, маршрут. До конца маршрута 200 метров. 200 метров дейді ғой. Біз Ал. Таппай жүрміз ғой. Әже келгеннен бері ашылды. Соны таппай жүріп қой енді. Біз, короче, видеодан көрген главный локацияны, парктың локациясын таппай жатыр. Карта бізге осы жерді көрсетіп жатыр қайта-қайта. Вы на месте деп. Сонымен осы бір кішігірім паркте жүрміз. Бірақ күшті екен, салқын, мынандай шөптер и сулар ағып, мыналар әбден шомылды. Бірақ бізге главный локация керек еді, соны таппай жүрміз. Ары бері айналып біраз жаяу жүрдік, қайтадан осы жерге келдік енді. Көреміз қазір. Болмаса осы жерде кішкене жүріп ойнап-ойнап қайтамыз. Бізге главный локация керек еді. Негізі міне мынау локация бізде главный болу керек. Мынау бизнес-центр, мына үй көрініп тұру керек. Біз сол нені таппай жүрміз. Бір ортада үлкен су бар еді. Соны таппай жүрмін ғой мен главный. Оның іші кең-кең парк тұғын андай. Мындай ағаштар аз еді. Мына жерде ағаш көп та. Сонымен біз адасып жүрміз, короче. Не де болса. Сұрап жатырық қой, біраз адамнан сұрадық, таппай жатырық қой. Олар білмейді. Таппай жүр бұларды. Білмейді ғой, ешкім білмей жатыр ғой. Бірақ ауасы күшті, яны таза. Жап-жасыл. Мына сулар. Жаңағы жерге келдік па, не болды? Иә. Күшті, кішкене ойнаңдар площадкада. Адамдар көп, адамдар. Ойнамаймыз. Осы жер ме еді жаңағы? Мынау бір жерде ойнамаймыз. Қайсы? Ана көп. Бағанағы парк па? Көп. Ана бағана кіретін жерден да паркқа. Осы жер. Фонтан ба? Мама. Фонтан артындағы жерде. Күшті орман сияқты. Адамдар. Мен шаршадым. Жүрміз парктың ішін айналып. Қолдау білдіріп кетіңіздер, лайк басыңыздар, каналымды дамытуына атсалысыңыздар. Главный, күшті жерін таппай жатырмыз. Жүрші пашка. Кеттік, жүр, жүр, жүр. Ана тұрмаймын, жүрші. Жүр енді, жүрсей. Мама. Мына жағымыз ба? Мына жақта да бірдеңе бар сияқты, иә. Барма, құлақшыман, жүрші. Шаршап кеттік, әлі жүрміз парктың ішінде. Қазір кішкене жүріп қайтамыз. Балалар ойнаймыз дейді, бұлар шаршамайды ғой. Келер кезде келмеймін, келмеймін, алыс деп келген, сонымен енді қайтпаймын деп жатыр ғой. Мен шаршадым, бұлар қайтпаймыз дейді. Не, ал біз қайтып бара жатырмыз парктен. Мыналар әбден ойнады, фонтанға шомылды. Енді қазір маршрутқа мініп қайтамыз үйімізге. Үйіміз алыс, біз Алматының ана басында тұрамыз. Алматының мына басына келдік, бір сағат жол жүріп келгенбіз. Енді сонымен қазір сағат түскі 3:30. Ерте қайтып бара жатырмыз үйге. Тамақ істеу керек, кешкісін папамыз келеді, соған ертерек қайтып бара жатырмыз. А то кешке дейін жүре беруге болатын еді ойнап салқын жерде, но тірлігіміз көп. Жаздың соңғы күндері деп балаларды қыдыртайын дедік. Ертең сабақ басталса, қыдыра алмай қаламыз. Жазда осындай фонтан көруге алып келдік. Ал біздің каналымызға лайк басып, қолдау білдіріп отырыңыздар. Осымен біздің видеомыз тәмам. Лайк басыңыздар, мына төрт балапан жаттап алыңыздар. Мына Бақытнұр, Мадина, иә, Диас, Альбина. Лайк, комментарий, подписка, қона салып кетіңдер. Иә, тоқта, жүр, жүр, тез, тез бол, тоқта, жүр. Осы видео біткеннен кейін 100 000 подписчикке жеткізсе, ой, 100 000, 4000 просмотрға жеткізесіздер. Одан кейін бір сағаттық 4000 сағатқа. 4000 сағатқа жеткізесіздер да, одан кейін күшті күшті бір сағаттық видеолар Видеолар түсіреміз. Бұл біздің паркқа иә. барған видеолар түсіреміз. Аха, бұл біздің бастапқы видеоларымыз, бастапқы бастама. Болашақта. Еще мектепке. Болашақта мына төртеуі де Ютуб түсіретін болады, Инстаграм, Тикток. Ау. Мектепке барған кезде түсіреміз. Иә. Қайтып баратқанын. Болды, енді қайтып жатырмыз үйімізге. Еще ой, ана апортқа баратқанды, дсге алып жатқанды. А, болды, всем пока деңдер. Всем пока. Пока. Жалғасын түсіреміз. Пока. Жалғасын түсіреміз. Иә.